Есте сақтау қабілетін жақсартудың жолдары. Кейбір тұлғалар керекті ақпараттарды жадында сақтай алмай дал болады. Бұл да өміріңізге кері әсерін тегізбей қоймайтын кесел екенін ұмытпағаныңыз жөн. Бойыңыздағы осы дерттен құтылғыңыз келсе, мына кеңестерді орындаңыз. Жаяу серуендеу. Таза ауада жарты сағаттық серуен құру ми жұмысын 15%-ға арттырады екен. Қан айналым жүйесі жаңарып, қиындықтарды жоюға үлесін қосады. Күнделікті уақытыңызды әдеби кітаптарға арнаңыз. Сіз шығармамен танысуды бастаған сәтте, жүйке жүйеңіз денеңізбен тығыз байланыс орнатады. Көңіл күйіңіз көтеріліп, туындыдан рахат алар болсаңыз, мидың белсенділігі артады. Дәрумендерді қабылдаңыз. Ағзаны түрлі токсиндерден тазарту мидағы арнайы клеткаларды қалыпқа келтіреді. Көкөністер мен жемістерді қолданыңыз. Әлем тілдерін меңгеріңіз. Қосымша тілді білу интеллектуалды санаңызды құрайды. Әсіресе, қартаң тартқан жандар үшін бұл таптырмас мүмкіндік. Бақытты екеніңізді сезініңіз. Біздің жадымызды қуаныш гормондары басқарады. Өз ғұмырын гүлдендіретіндер ақпаратты ойында жақсы сақтайды және шаршап шалдығуды білмейді. Ғылыми зерттеулердің нәтижесі бойынша дофамин гормоны фенилалин амин қышқылын қажет ететін көрінеді. Есте сақтау қабілетін жақсартуға осы гормондар тікелей әсер етеді. Дофамин гормоны қызылшадан, миндальды жаңғақтардан, тауық жұмыртқасы мен күркетауық етінен алатыныңызды жадыңызда ұстаңыз. Дәрумендерді қолдануды жиілетіңіз. Денсаулығыңыз мықты болып, есте сақтау қабілетіңіз арта берсін.